Елімізде 88 тіл оқыту орталығы жұмыс істейді. Мекемелерде қазақ тілімен қатар ағылшын және орыс тілдерін меңгеруге де мүмкіндік жасалған. Бұл туралы Таразда өткен оқыту технологиясын жетілдіру жөніндегі республикалық семинарда жан-жақты айтылды. Мемлекеттік тілге құрмет пен оны үйренсем деген құштарлық жыл өткен сайын күрт артып келеді. Қазақстандықтардың 72%-ның қазақ тілін еркін меңгеруі оған нақты дәлел. Дегенмен бұл көрсеткіш алдағы уақытта бұдан да арта түсетін болады. Кеңеске қатысқан білікті мамандар осылай деп отыр. Олар бір-бірімен тәжірибе алмасып, пайымды пікірлерін ортаға салды. Жыл сайын уәкілетті орган ретінде әлеуметтік зерттеу жұмысын жүргізіп отырмыз. Бүгінгі таңда 2014 жылдың нақты көрсеткіші бойынша республика бойынша 72% азаматтар мемлекеттік тілді меңгерген деген бізде көрсеткіш бар. 20% ағылшын тілін меңгерсе, үш тілді меңгерген ересек тұрғындардың үлесі 15%-ді құрап отыр.